Жаханда киберқылмыстардан келетін қауіп сейілмей тұр. Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев сын-қатерді ерте анықтау тетіктерін әзірлеуге шақырды. Бүгін президент Шанхай ынтымақтастығы ұйымына мүше мемлекеттердің сыртқы істер министрлерімен кездесіп, киберқауіптің алдын алу үшін Ауғанстандағы тәжірибені қолдануды ұсынды. Бұдан бөлек мемлекет башысы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының алдағы Астана саммиті көпжақты диалогты нығайту, орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу деген атаумен өтетінін жеткізді. Отражает одну из главных целей шанхайской организации. Шанхай ұйымының негізгі мақсаттарының бірі аймақтағы бейбітшілікті, қауіпсіздік пен тұрақты дамуды қамтамасыз ету. Мұны аталған күн тәртібі анық көрсетеді. Осы орайда сыртқы істер министрлері кеңесіне үлкен үміт артылады. Сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесі Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесінің Астанадағы отырысын табысты өткізуге ықпал ететініне сенімдімін. Сонымен қатар мемлекет басшысы Шанхай ынтымақтастығы ұйымының ортақ сын-қатер мен қауіптерді еңсеру ісіндегі әлеуетін арттыру жұмыстары дер кезінде қолға алынып жатқанын атап өтті. Осы орайда Қасым Жомарт Тоқаев 300 зұлым күшке қарсы күрес ұйым ынтымақтастығының тұрақты назарында болуы тиіс деп санайды. Қазақстан неизменно привержен углублению взаимодействия. Қазақстан осы бағыттағы ықпалдастықты ұдайы нығайтуға ниетті. Терроризмге, сепаратизмге және экстремизмге қарсы күрес жөніндегі сіздермен келісілген ынтымақтастық бағдарламасы бұл бағытта жасалған нақты қадам болып саналады. Өз кезегінде Шанхай ынтымақтастық ұйымының есірткіге қарсы стратегиясы бойынша жұмыстың аяқталуы терроризмді қаржыландыру арналарын бұғаттауды қоса алғанда есірткі қауіпіне қарсы күресу үшін өзара қабылданып жатқан шараларды күшейте түседі.